бізге нәресте әкелген әрбір отбасы шілдехана осындай тұсаукесер тойын жасауды армандайды ғой. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Аружан Оразбекова 9 жаста. Бірақ осы күнге дейін ол тұсауы кесіліп жүгіріп ойнаған емес. Өйткені ол жалпақ тілмен айтқанда шыны бала. Абайлап отырмаса, оқыс қимылдаса, сүйектері шытынап сына берген. Бұл біздің 2013 жылы түсірген бағдарламамыз. Сөп сүйкімді бүлдіршіннің ағаш төсекке таңылып, жанына жан баласын жуытпайтын кезі. Өйткені, оқыс қимыл абайсыз ұстап қалғанның өзінен сүйектері шытынап сына беретін. Өзіміздің дәрігерлер енді қолдарынан келгенше көмектерін жасап жатыр, қарайды. Қай уақытта апарсаң да қарайды енді, бірақ ем жоқ Қазақстанда. Оны Ресейде емдету керек. Ол өте қымбат ем, аппаратында жағдайым жоқ, соның шақырды. Екі рет шақырды ә олар. Шақырып отыр, бірақ соның аппаратында жағдай жоқ. Бұл Гүлзира Оразбекова. Өскеменнен Астанаға қоныс аударған, өздері үшін емес, ерекше туған қыздарының қамын ойлап. Өйткені ол үнемі білікті дәрігерлердің қарауында болуы қажет. Аружанның осы бір жасынан бастап осы ауруға шалдықты. Тура бір жасқа толған күні, туған күнінің бірінші рет аяғы сынды. Содан кейін үш рет сынғаннан кейін барып, бізді осы Астана қаласына жіберді. Содан кейін осы больницада диагноз қойғаннан кейін біз Астана қаласына көшіп келдік. Сосын жаңағы өзің осы жан жолы бағдарламасына түсіп, 2013 жылы өздеріңіздің қолдауларыңызбен Москва қаласына бардық. Осы диагноз енді қазақша айтқанда шыны бала дейді, орысша несовершенно өстегеніз дейді енді. Хрусталь дейді ғой, қазақша енді шыны бала деп айтады. Біздің елімізде ешқандай ем жоқ міне. Осы уақытқа дейін әлі ешқандай ем жоқ балалар. Әрбір 4 ай сайын осы уақытқа дейін міне ем алып жүрміз Москва қаласынан, Европалық клиникада. Ол жерде помидранат деген дәрі құяды. Сол сүйекті қатайтатын. Сол дәріні 3 күн құяды, 3 күн аламыз сол жерден. Содан кейін қайтамыз. Әрбір барғанда 1 200 000 теңге. Өзімнің 2 балам бар осы Аружанмен. Үлкен балам 11 оқиды қазір. Өзіміз пәтер жалдап тұрамыз. Мамамды, папамды бәрін жақсы көрем. Рахмет айтам. Кел оқы қызым, сен төсекке отырғызайын, біраз демалып ал, е? Анасының мейіріміне бөленген, қажыр қайратын сезген Аружан бұл қиындықты жеңетініне, бәрі жақсы болатынына сенеді. Тағдыр ауыртпалығына еш мойымай, әр таңын үмітпен атырады. Ертеңін көп ойлайтын кішкентай қыздың болашақтан күтері көп. Мен бәрін білем, түсінем. Ана мен үшін жүгіріп жүр. Ана мені арқалайды. Аружан өте ақылды. Аружанды мен білетінім, мысалға менің өзімде де екі қызым бар, сол екі қызымның біреуі Аружаннан 2 жас жоғары жасы. Екі менің қызыммен салыстырғанда, әрине менің балаларым енді
Аллаға шүкір, дені сау балалар ғой. Солармен салыстырсам, әрқашанда сол екі қызыма айтам, ана Аружандай ақылды болыңдар деп. Шынымен де өзінің жасына сай емес ақылдылығы. Өте енді Алла Тағалам берген бұл сынағы ғой. Сол сынақтың бәрінен сүрінбей, мына жасы бір 9-10 жастағы емес, бір 20-дағы қыз балалар сияқты өзін ұстайды, сондай білімді. Аяғынан тұрғызамыз деп, сол үшін біз енді бар күшімізді салып жатырмыз. Бірақ Аллаға шүкір, балам аяғынан тұрды. Өзіңіз де білесіздер аяғынан тұрған. Аяғынан тұрып, сүйегі қатайып, бәрі жақсы болған. Аружан, суретіңді қара. Сен аппақ ханшайымдай болып тұрсың ғой. Ерекше сурет екен. Ақпай, анапай, мен ол кезде аяғымды басып жүрген, Шыршаға барғам жүріп. Осы кезде аяғымен жүріп жүрген бердің? Иә. Жүріп жүретінмін. Осы кездерді сағындым. Тағы да аяғыммен жүргім келеді. Жүйелі ем қабылдаудың нәтижесінде қазір Аружанның сүйектері шытынап сынуын тоқтатқан. Бірақ сүйектің қисық бітуі баланың жүгіріп кетуіне кедергісін келтіріп тұр. Дәрігерлер ақылдаса келе сүйектерді қалпына келтіру операциясын жасауға жеттігін айтқан. Мама! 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 Не оқ? Қаз-қаз жұтай тұр қызым. Енді ғана аяғын басып, жүре бастаған Аружан бір күнде қайта отырып қалды. Отандық дәрігерлер рентген түсірілімін жасайды. Сонан соң баланың жанына батып тұрған қисық біткен сүйектері екені анықталған. Рентген нәтижелерін анасы Аружанның аяққа тұруына атсалысып келе жатқан мәскеулік мамандарға жолдаған. Олар жеделдетіп операция жасау керектігін айтып отыр. Бұл операция барлық осындай хрусталды балаларға жасалады. Өйткен адамдар кейін өз бетімен өмір сүру үшін, аяғынан жүру үшін, сол ішіне, сүйектің ішіне телескопический штифт деген салынады. Ол жаңағы баланың бойымен бірге тартылып өсе беретін сондай темір. Ол енді аяғына сол күш береді, опора болады. Сонда жағдай болып тұр. Құны 8 миллион теңге деп келді, сметасы келді бізге клиникадан. Далада құлын тайдай жарысып, ойнап жүрген құрбы-құрдастары, мектепке асыққан оқушылар. Ал үйде осының бәріне қызыға қарайтын кішкентай қыз үмітпен күн кешіп келеді. Аяғым ауырып қалды. Сосын мен отырып қалдым. Аяғымнан тұра бастаған кезде қуандым, қатты қуандым. Мектепке барам ғой деп ойладым. Қазір тіпті өте қиын болды. Ана жылдар коляска салып, өзің мандалымды бәріне апара беретін. Былтыр оқушылар сарайында да оқыды бір жыл бойы. Суретке қатысты, пианино курсына да қатысты. Биыл енді тіпті шығара алмаймын, өйткені жаңағы мен өзімде де басымда ісік бар, екі рет операция жасалған маған. Ауыр көтермеңіз, уайымдамаңыз деп айтады дәрігерлер. Бірақ ондай қазір шамамда келмейді, шынымды айтсам, көтерсем де қазір басым ауырады. Жолдасым мен де баланы тасып жүре алмайды, өйткені асыраушы. Бірақ қазір уақыттағы енді бірінші арманымыз осы баламызды аяғынан тұрғызу. Соған халықтан көмек сұраймын, көмектесіңіздер. Тоғыз жыл, осынша уақыт аурумен арпалысып,
күреспен өтіп келеді. Ана мен бала ауруды жеңгендей ақ еді. Тек осы соңғы сәт, соңғы қадам қиын болып тұр. Қаржының жоқтығы қыспаққа қалып, күдік пен үміттің күресі басталғандай. Аружанды осы мен білгелі Гүлзираның апармаған жері жоқ деуге болады. Тырысады, ізденеді. Сол тырысып ізденіп жүрген ата-аналардың бірі ретінде білемін бұл кісілерді. Үмітсіз адам шайтан дейді, сол үміттер ақталса екен деп мен енді танығаннан кейін білгеннен кейін бұл кісілерді тілекшімін, тілектеспін. Сондықтан да ойлаймын осы халық осы бүгінгі мына бағдарламаны көріп қол ұшын берсе деген ойдамын. Аружан өзі бәрін түсінеді, ақылды, өте сабақты беспен оқиды. Енді өте жаман жаңа жүрегім ауыратынында балам мектепке барып оқыса екен деймін, соны армандайды өзі. Класта оқыса мама деп. Тақпағын жаттадың ба? Иә. Тақпағынды айтып берші ма, жаттап? Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, тұмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуім өмірің алды. Ол сурет салғанды, кітап оқығанды жақсы көреді. Өзге тілдерді меңгеріп, әлемді аралауды армандайды. Болашақ мамандығында таңдап үлгерген. Дәрігер болып, адамдарды емдегісі келеді. Дәрігерлерге де рахмет. Маған көмектесіп жүр. Қанша рет саған операция жасады, иә? Енді сен еш жерің ауырмасын, алла жаса. Мына қоларбаны тастап, өз аяғымен жүгіріп кетті, Аружан. Иә? Мен ойлаймын, сен сияқты сұлу қызға барлығы көмектесетісің, бәрі жақсы болады. Ең бастысы сен жыламай жүрей ма? Жарайды. 9 жастағы Аружан аяққа тұрып кетсе, отбасының бақытты сәттері басталардай. Өйткені, жалдамалы пәтерден аттап шыға алмай, қол арбаға байланып отырған қыздың үмітті көздері ата-ана мен ер жеткен ұлдың да жүрегін тілгілейді. Бәрі Аружанның жадырап жүрер сәтін күтеді. Йылар кепи кетістегінір, чоқ сәмісім сені мәйір. Neden ayrıldık bilmiyorum ama ne olur gereken artık yeter. Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten bir gün bana dönsen geri. Her şey bitmedi, bitmez. Olur hiç ayrılmaz. Міне, өздеріңіз көргендей, мектеп партасында отыруды армандайтын қыз үйде отырып-ақ бірнеше тілді меңгерген. Сабақ үлгерімі де озат сықылды. Оны сұрап білу үшін мектеп мұғалімін бүгін студияға шақырдық. Қарлығаш Базаркелдіқызы, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Иә, үшінші сынып, Аружан үйде оқып жатыр, иә? Иә, Аружан үйде оқиды, мен оған сабақ беріп жүрмін. Аружанның жалпы білімге деген құштарлығы өте зор. Басқа тілдерді де өз бетімен меңгеріп жүр. Өлең тақпақтарды өзінше жаттап, айтып жүр, орындап. Жалпы көп нәрсені үйренуге, кез келген нәрсесін сұрап білуге талпынысы жақсы. Мектепте де сабақ оқу озаты, білімі де өте жақсы. Жалпы үйде отырып оқитын балалар, олар қалай болады? Мысалы, мектепте жаңағы бір уақытта олар әртүрлі сабақтарды оқиды ғой, иә? Біреуінде химия дегенше, біреуінде ана тілін, біреуінде орыс тілін деген сияқты. Үйде оқитын балалар қалай болады? Барлық пәндерді бір мұғалім өте ме?
Мысалы, сіз Аружанға өзіңіз қай пәндерден сабақ бересіз? Бастауыш сыныптың пәндерінен беремін. Ал енді ағылшын тілі, орыс тілі пәндерінен басқа өз мамандар келіп береді. Жалпы енді мен беретін сабақтардан оның білімі өте жақсы. Енді үйде оқыған баланың енді басқалармен кішкене қарым-қатынасы аздау, бірақ сонда да өзі талпынып, бәрін меңгеріп алуға, тапсырмалардың бәрін өзі орындап, дайындап қояды. Енді әрине ол бала болған соң үйде отыра бергенде жалығады. Оған да далаға шығып ойнаса, құрбылармен жүрген жақсы ғой. Сондықтан көмек болып жатса, осындай бір жүріп кетсе, ол жақсы болар еді. Өзіңіз жігерлендіретін сөздер айтасыз ба балаға? Енді біз барған кезде әрине олардың көңілін түсірмеуге, ол үйде отырған бала әр нәрсеге ренжіп қалады. Сондықтан онымен жақсы сөйлесіп, жылы сөйлесіп, мейіріммен қарап, оның әрбір сөзіне, бәріне, сөйлеген сөзімізге мән беріп, онымен жақсы сөйлеуге тырысамын. Ол көңілі түсіп қалмасын, мұнайып қалмасын деп. Ал енді әрбір ата-ананың арманы ол баласы ғой, сол баласының қызығы, қуанышы. Енді бұл жерде Аружанның мамасы да осы баласының ел қатарлы далаға шығып өз бетімен жүріп кеткенін армандайды. Енді мен айтарым, барлық осындай қамқор жандар көмек беріп, осы Аружанға операциясы сәтті өтіп, бүкіл балалардың қасында ол да ойнап жүгіріп жүрсе, әрине анасының жүзіне күлкі үйірілер еді. Мен енді айтарым, сол барлық естіп отырған адамдар құр қалмай осы балаға көмек жасасақ, жалпы жақсы болар еді. Иә. Дұрыс айтасыз. Ұстаз деген ол біздің екінші анамыз, иә? Үйде аналарымыз қобалжып отырса, ұстаздарымыз біздің анамыздан кем емес. Сондықтан ұстаздың сөзін мен де жалғағым келеді. Құрметті көрермен, қолдан келсе көп болып Аружанға көмектесейік. Жеделдетіп аяғына жасалатын операцияға баруы қажет. Өйтпеген жағдайда қисық біткен сүйектері баланың мүлдем жүре алмай қалуына әкеп соғуы мүмкін. Дәрігерлер осылай дейді. Біздің экранда көрсетілген есеп шотты дәл қазір жазып үлгермесеңіздер, байланыс телефонына хабарласыңыздар. Біз толық ақпаратты сіздерге беруге әзірміз. Жүректерде үміт оты сөнбесін, жақындарымыздан жан жылымызды аямайық. Келесі хабарда аман-есен жүздесейік.